Барлығына сәлем, мен Рахимын. Бұл арнада біз бүгін цифрлық копирайтер рөлі мен жауапкершілігін талқылайтын боламыз. Сандық копирайтинг туралы бүгінгі бейнеден біле аласыз, сонымен қатар, осы салада жұмыс істегіңіз келсе, қандай дағдылар мен тіркелгі деректері болуы керек. Бұл бейнеде біз осы сұрақтардың әрқайсысына жеке жауап береміз. Енді бейнені көрейік. Сандық копирайтер веб-сайтқа мазмұн жазады. Бұл компанияда немесе фрилансер ретінде жұмыс істесеңіз де қолданылады. Цифрлық копирайтер бұл тек онлайн аудитория үшін жазатын адам. Бұл адамдар ешқашан қағаз бен қаламмен жазалмайтындығымен ерекшеленеді. Оның орнына олар веб-беттерге, блогтарға немесе желідегі, әлеуметтік желідегі жазбаларға арналған мәтін сияқты мазмұнның әр түрлі түрлерін жасайды. Сандық копирайтер мазмұнды жоспарлауға және жариялауға немесе оны SEO әдістері арқылы оңтайландыруға көмектеседі. Сандық копирайтер сіздің бизнесіңізді цифрлық платформа арқылы жылжытуға маманданған. Сандық копирайтер тұтынушыларды өнімге немесе қызметке тарту үшін көптеген жауапкершіліктерге, қабілеттерге және қолөнерге арналған ақылды және назар аударарлық мәтінге ие. Копирайтер не істейді? Копирайтер әртүрлі жұмыстарды орындайды, соның ішінде мәтінге негізделген материалды құру, тақырыпты зерттеу, өңдеу және тексеру жүргізу, жобаларды басқару және сұхбат жүргізу, маркетингтік науқандарды жоспарлау және өткізу. Демек, мұның бәрін орындау үшін кейбір маңызды біліктіліктердің болуы өте маңызды екені анық. Оны келесі бейне материалда білейік. Бұл ақпаратты пайдалы деп тапсаңыз, оны бөлісуді ұмытпаңыз. Төмендегі түсініктеме жолағына сұрақтарыңыз бен сұрауларыңызды қойыңыз.